Дельта штамы Шымкент қаласында анықталды. Қауіпті кесел бір айлық шақалақтан табылды. Сондай-ақ Алматы облысының Талғар және Қаратау аудандарында коронавирустың үнді штамы тіркелді. Вирусты екі адам жұқтырған, мамандар тұрғындарды сақ болға шақырып, үнді жариялады. Дәрігердің айтуынша, дельта штам әдеттегі вирусқа қарағанда жылдам тарап, бір мезетте 6-7 адамға жұғады. Сондай-ақ індеттің салдары өте ауыр, адам есту қабілетінен айырылып, жылдам көз жұмуы мүмкін. Сондықтан, індеттен арылудың бірден бір жолы екпе салдыру, дейді мамандар.